Ассалаумағалейкем, достар. Мына Шорнақ деген, Шорнақ бітті деген знак тұр да ана жерде. Мынау Қызыл Әскер. Біз Шорнаққа енді кіріп келе жатырық міне. Шорнаққа енді кіріп келе жатырық. Бірақ Шорнақ бітті деген знак тұр да. Бұл знак негізі осыны. Негізі ол Шорнаққа енді кіріп келе жатырық. Бұл оу. Мосттан ары қойылу керек негізі. Дұрыс қойылмаған сияқты, осының заңдылығын тексеріп алып тастауын сұраймыз. Ассалаумағалейкум, достар. Мынау бүгін 19.08.2022 жыл, сағат қазір 4-тен 50 кетті. Мына знакты обедте сағат 2-3-терде түсірген болатынбыз. Қазіргі таңда алынып тасталды деген маған хабарлама келді. Алайда кеп қарасам, әлі алынбаған. Сонда мені алдаған болды ма бұлар? Қалай болып кетті өзі? Және де мынау Сауран ауданы Аша елді мекенінде мынау жол белгілері мүлдем жоқ екен. Оны бүгін көз жеткізіп қайттық. Дегенмен де шаруалармен жүрген асығыс қайтып кеттім. Жақын арада барып тиісті мекемеге жеткізіп, сол жол белгілерін қоятын боламыз.